Маңғыстау өңірінде бүгінде 30-дан астам мешіт халыққа қызмет етіп келе жатыр. 100-дің үстінде діни қызметкер бар. Оның ішінде ғылым докторы, магистранттар, бакалавр бітірген, медресе бітірген дін қызметкерлері әр ауданда, қалаларда, облыстарында өз мешіттеріне қызмет етіп келе жатыр. Нұрмұбарак Египет Ислам Мәдениет университетінде білім алып жатқан маңғыстаулық 100-ден астам шәкіртіміз бар. Жастардың арасында дінге қызығушылық өте жақсы. Қазақта айтады, ұстазы жақсының ұстанымы жақсы дейді. Бүгінгі таңда қоғамдағы мешіттің орны айқындалды. Қандай ақпарат болса да, қазіргі таңда мынау мешіттің имамдарына, ресми дін қызметкерлеріне келіп сұрап жатқандардың легі көп. Діни басқарма бүгінгі таңда халықтың көкейіндегі, халықтың жүрегінде мазалап жүрген, туындап жүрген сұрақтарына мейлінше біздер өз уақытында жауап беріп келудеміз. Заманға сай пәтуалары қабылданып жатыр, шүкір тәуба. Әр жыл сайын бірнеше рет ғұламалар кеңесі өтіп, әрбір өңірлерде бас қосып, сол әрбір жиында осы халықтың туындаған, халықтан кеп түскен сұрақтардың шешімі сол жерде қаралып, күн тәртібінде нәтижесінде сол ғұламалардың бірауыздан келіскен пәтуалары, сонымен қатар қоғамға қажетті деген құжаттар қабылданып жатыр. Әр мешіттің жанынан сұрақ-жауапқа жауап беретін мамандарды бекітіп жатырмыз. Бүгінде діни басқармада 4 бағыт жұмыс істесе, биылдан бастап діни басқармада 7 бағыт, 3 бағытқа саны артып жатыр. Бұл деген сөз, яғни қоғамдағы діни басқарманың арқалайтын жүгі артып келе жатыр. Халық осы Қазақстан мұсылман діни басқармасына үлкен сеніммен қарап жатыр.